кәусәр қараймыз, е? Достарын күтіп қалды, біз бастаймыз. Бізбен бірге болыңыздар. Сәлеметсіздер ме, сұлу аналар және балақайлар. Көңіл күйлеріңіз қалай? Бізде кәусәр екеумізде. Қандай кәусәр? Жақсы. Жақсы, е? Өте керемет. Бүгін біз, қазір бізде жаз мезгілі жақындап келе жатыр, қыздар әдемі жаңағыдай шаштарына тағатын бұйымдар, абадок, түрлі гүлден жасалған әдемі бұйымдарға өте құмар болып келеді. Біз енді бүгін кішкентай ханшайымымыздарға арналған шашқа тағатын әдемі бұйым жасағалы отырмыз. Ол үшін бізге осындай шашқа тағатын негіз деп аталады бұл. Қайшы керек, инемен жіп керек, моншақ, атлас лентасы, фетр керек, және де ыстық желіммен бүгін тағы да жұмыс жасаймыз. Ендеше біз бастаймыз. Ең бірінші біз атлас лентасын аламыз да, осылай теңдей екіге бөліп, ең шеткі жағын тігеміз. Міне, осылайынан тігіп бірнешеуін жасап аламыз. Қаусар, бұл қандай түс? Қызыл түс, е? Қызыл түс жақсы көресің ба сен? Иә. Қызыл түсті жақсы көресің, е? Қыздар өзі қызыл түске, ал қызыл түстерге сары, сарғыл түстерге өте құмар болып келеді. Біз осы қызыл түстен жасауды жөн көрдік. Қаз қаузар қиып алсын. Бірде етіп қиямыз, қане. Біздің қаузар жалпы осындай ашық, көзге бірден көрінетін осындай жасыл, қызыл, сары түстерге өте жағдай құмар. Яғни бұндай түстерді ол өте жақсы көреді. Жалпы психологтар осындай ашық түстерді ұнататын балалардың ой өрісі жақсы дамыған деген қорытындыға келеді. Міне біздің Кәусар маған қиып көмектесіп болды. Енді өзі әрі қарай ойнайын деп отыр. Қазір мен кішкене қалып, мен болып қалдым. Қазір бұл көп уақыттарыңызды алмайды. Тек қана бір 20-30 минуттың ішінде осындай керемет дүниелерді жасауға болады. Көп затта керек емес, атлас лентасы болса, фетр және осындай шашқа тағатын негіз болса, кішкене уақыттың ішінде ханшайымдарыңызға әдемі бұйым жасап бересіздер. Міне біз осылайынан атлас лентамызды қиып, осылайынан тігіп, осылай дайындап қойдық. Енді біз бұлардың бәрін ыстық желімнің көмегімен мұнда фетрге жабыстырамыз. Фетрді ең алдымен дөңгелек етіп қиып аламыз. Өткені бізге ыңғайлы болу керек қазір жабыстырған уақытта. Және сол фетрге мұнда гүлдің күлтелерінің барлығын жабыстырып шығамыз. Қараңызды, бізде осындай қызыл гүл шықты. Енді біз мұнда тігілген жерлері көрініп қалмас үшін бетінің бәріне мұнадай кереметтей моншақтарды жабыстырамыз.
Міне, біз моншақтарды осы айынан әдемілеп, жабыстырып болдық. Енді біз оны мынау шашқа тағатын негізімізге ыстық желімнің көмегімен жабыстырамыз. Сонымен бізде шашқа тағатын әдемі бұйымымыз дайын болады. Қаусар қарышы, әдемі ме? Е, әдемі е, қызыл гүл болды е. Тағамыз ба, тақып көреміз ба? Тақып көрекші. Осындай біз кішкене ғана уақыттың ішінде осындай ханшайымымызға, қыздарымызға кереметтей дүниелер жасадық. Сіздер де үйлеріңізде бос уақыттарыңызда осындай қыздарыңызға, балапандарыңызға әдемі нәрселер жасап, қуантып жүре беріңіздер. Үйдеміз, үйренемізбен бірге, бірге болыңыздар. Келесі кездескенше, сау болыңыздар!